эфирде Сатпаев телеарнасының жаңалықтар қызметі. Студияда Алтынгүл Машкенқызы бүгінгі аңдатпада. Сатпаев 2020 жастарға мейірімді қала жобасы жастарды биік белестерге жетелемек. Ертең, яғни 5 қыркүйек күні денсаулық фестивалі 2015 жалпыұлттық акциясы өткізіледі. Қаламыздағы номер 4 мектеп-лицейінде денсаулықтың шынайы мерекесі болып өтті. Сатпаев жастарға арналған ресурстық орталықтың заманауи үлгісін ендіру және мемлекеттік жастар саясатының 2020 жылға дейінгі тұжырымдамасын жүзеге асырудың қанатқақты алаңына айналмақ. Яғни жастар арасында патриоттықты, азаматтық пен белсенділікті және де әлеуметтік кәсіпкерлікті дамытуға бағытталған мемлекеттік жастар саясатының идеалды моделін құрудың 2016-2020 жылдарға арналған стратегиясы қабылданды. Бұл стратегия аясында Сатпаев жастарға мейірімді қала атты жоба енгізілгендігін ақпардар еткен Жастар ресурстық орталығының директоры Нұрлыбай Наурызбаев бұл жобаның мақсат міндеттерін тізбектеп берді. Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің қолдауымен Сатпаев қаласының әкімдігі биылғы жылдан бастап Сатпаев жастарға мейірімді қала атты пилоттық жобаны жүзеге асырмақ болып отыр. Бұл жобаны жүзеге асыруға бізге Республикалық жастар ғылыми зерттеу орталығы, Қазақстан жастар конгресі, сонымен қатар Қарағанды облысының жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқармасы қолдау көрсетіп отыр. Бұл жобаның негізгі мақсаты 2020 жылға дейін Сатпаев қаласында жастардың отаншылдығын, әлеуметтік кәсіпкерлігін, еріктілігін дамытуға бағытталған идеалды мемлекеттік жастар саясатының аймақтық деңгейдегі моделін қалыптастыру. Осы бойынша бүгінгі таңда 7 бағыт бойынша стратегия әзірленді. Бұл стратегияның жобасы бүгінгі таңда Республикалық ғылыми жастар ғылыми зерттеу орталығында өзін қолдауын тауып отыр. Ең негізгі бағыттар бұл жаңағы жастар арасындағы қылмыс пен құқық бұзушылықтың алдын алу, діни экстремизм мен терроризмнің алдын алу, отбасы құндылықтарын насихаттау, мәңгілік ел идеялар негізінде қазақстандық патриотизмді дамыту, сондай-ақ жастардың бос уақытын ұйымдастыру секілді негізгі 7 бағыттан тұрады. Бұл әр бағыт бойынша өзінің бір базалық негізгі жобасы бар. Сонымен қатар әр бағыт бойынша жастар арасында әртүрлі алаңдар ұйымдастырылады. Ол алаңдар іс-шаралар түрінде болады, әртүрлі байқаулар, конкурстар, фестивальдер, немесе ол алаңдар арнайы бір жастардың өз тарапынан өздерінің ынтасымен құрылған клубтардан құрылады. Яғни әр бағыт бойынша өзінің негізгі базалық жобасы бар. Сонымен қатар әр бағыт бойынша жастар арасында әртүрлі алаңдар ұйымдастырылады. Ол алаңдар іс-шаралар түрінде, байқаулар, фестивальдер түрінде немесе жастардың өз тарапынан құрылған клубтардан тұратындығын жеткізген Нұрлыбай Оразаұлы осы бағыт бойынша жүргізіліп жатқан жұмыстарына да тоқтала кетті. Сонымен қатар Қазақстан жастар конгресінің қолдауымен бүгінгі таңда Сатпаев қаласында Сатпаев жастар конгресі ашу бойынша жұмыс жасалып жатыр. Сондай-ақ осы конгрестің бастамасы бойынша Сатпаевта жұмысшы жастар үшін, оқушы жастар үшін, кәсіптік техникалық білім беру оқу орындарының студенттері үшін, сонымен қатар жас жұмысшылар үшін 4 жастар ұйымдарын ашу бойынша жұмыс жүргізілуде. Бұл ұйымдар осы 1-2 айдың көлемінде ашылады. Мұндағы негізгі ұйымды ашу бастамасы және ол ұйымды одан ары қарай алып кету осы санаттағы жастардың өздеріне тиесілі. Сондықтан бүгінгі таңда біз тарапымыздан осы жобаны жүзеге асыруға арналған 2020 командасы бар, жастардан құралған. Осы команда бүгінгі таңда жобаны әзірлеп, оны жүзеге асыру бойынша үлкен бір күш ретінде өзін көрсетіп отыр. Көптеген осы стратегияға өздерінің әртүрлі әлеуметтік маңызды жастар жобаларын ұсынып отыр. Осының барлығы тиянақталып, биылғы жылдан бастап біз нақты бір жүйе бойынша ең басты идеология бұл мәңгілік ел идеялары және оның негізгі принциптері тұғырында
жастарды тәрбиелеу жұмысымен айналысады. Жалпы қаламызда 71.147 адам өмір сүрсе, оның 17.106-сы жастар жағы. Осы жастардың әлеуметтік деңгейін, болашаққа деген көзқарасын, өмірге деген құлшынысын арттыру мақсатында жоба аясында жастар ресурстық орталығы қызықты да тартымды шаралар өткізбек. Оның ішінде отаншыл жастарға білім беретін туристік еңбек лагері, ұлттық жастар ойыны, жастар саясатының әлеуметтік инновация көрмесі, номад әскери спорттық ойыны сынды көптеген бағдарламалар жүзеге асырылмақ. Соның бірі жастарға арналған S-Factor іріктеу байқауы өтпек. Бұл байқауға 14 және 29 жас аралығындағы жастар қатысып, өздерінің жеке қасиеттерін, өнерлерін, тың идеяларын ұсына алатындығы жайында да аталмыш мекеменің директоры тілге тиек етті. Өзінің бір дағдысы бар барлық жастарды біз Сәтпаев жастар ресурстық орталығына 1 қыркүйектен 5 қыркүйекке дейін шақырамыз. Осында кастинг түрінде өткізіледі. Біз барлық жаспен жеке әңгімелесу жұмыстерін жүргіземіз. Одан кейін келесі сатылар бойынша дағдыны дамыту бойынша жұмыс істейміз. Әртүрлі топтарға жинақтаймыз. Сол топтарда әртүрлі жұмыстар жүргізетін болады. Ол кез келген әлеуметтік желілер арқылы жобаларды жүзеге асырамыз. Ол жобалар тікелей жастардың қала бойынша бір алаңдарда, қаланың бір сая жолдарында, көшелерінде жүргіземіз ба? Немесе кәсіпорындарда, ұжымдарда жүргіземіз ба? Ең басты нәрсе бізге жастардың өзінің ынтасы. Сол ынта, сондықтан да біз осы жастарды орталыққа келіп, осы кастингке қатысуға, сол арқылы өздерінің дағдыларын дамытып, машықтауға шақырамыз. Бұл іріктеу байқауына қатысамын деушілер өздерінің түйіндемелерін Сәтпаев даңғылы 111 4-ші қабаттың 406-шы кабинетіне апарып тапсыруларына немесе 3-85-20 байланыс телефонынан толық ақпаратты білулеріне болады. Хабарымызды одан ары жалғастырамыз. 5 қыркүйек күні денсаулық фестивалі 2015 жалпыұлттық акциясы өткізіледі. Аталған күн адамдарды өз өмірінде денсаулықтың маңыздылығы туралы түсінік беру үшін және де бүкіл әлемде адам денсаулығын жақсартуда түрлі сілтеме беру үшін өткізіледі. Жыл сайын денсаулық фестивалі ғаламдық денсаулық сақтаудың алдында тұрған жаһандық проблемаға арналады және де әртүрлі ұрандар бойынша өткізіледі. Жыл сайын Қазақстан Республикасының әр түкпірінде 1999 жылдан бастап қыркүйек айында денсаулық фестивалі өткізіліп, денсаулықтың нағыз мерекесіне айналуда. Ағымдағы жылдың 5 қыркүйегіндегі, яғни ертең денсаулық фестивалі салауатты өмір салтын ұстан ұранымен өткізілмек. Фестивальдің басты мақсаты әр азамат өз денсаулығын сақтау және нығайтуға, салауатты өмір салтын ұстануға жауапты екеніне қоғамның назарын аудару. Фестиваль барысында қала тұрғындар арасында велосипедпен жүріп өту және бұқаралық жүгіріс ұйымдастырылмақ. Сондай-ақ сіздер дене шынықтыру жаттығулары мен спорттық іс-шараларға қатыса аласыздар. Қаланың орталық алаңында денсаулық қалашығының жұмысы ұйымдастырылады. Қала тұрғындары медициналық қызметкерлердің ақысыз кеңесін алып, қандағы холестерин мен қант мөлшерін, бойыңыз бен салмағыңызды, қан және көз қысымын тексере аласыздар және де флюоротексерістен де өтуге болады. Ол үшін жеке куәлігіңіздің болғаны жөн. Қорытындысы берілетін ВИЧ инфекциясына шұғыл тест өткізуге және ЭКГ бойынша тексерістен өтуге мүмкіндік бар. Аталмыш фестиваль 5 қыркүйек күні сағат 10:00-де Сәтпаев даңғылы бойындағы қала әкімдігі ғимаратының алдында өтетіндігін атап өтейік. Қаламыздағы номер 4-ші Абай атындағы мектеп лицейінде мектеп оқушыларына арналған денсаулық күні мерекесі болып өтті. Бұл шараның негізгі мақсаты спортпен шұғылдану, дұрыс тамақтану және салауатты өмір салтының мәдениетін өскелең ұрпақ арасында қалыптастыру және әйгілендіру болып табылады. Толығырақ әріптесім жалғастырады. Еліміздің Қазақстаны 2030 ұзақ мерзімді даму стратегиясының маңызды басымдықтарының бірі өскелең ұрпақтың денсаулығы, білімі мен әл-ауқаты болып табылады. Денсаулық сақтау ісінде қауіп-қатердің мінез-құлық факторларына қарсы тұра білудің өмірлік дағдыларын енгізу, салауатты өмір салтының мәдениетін мектеп жасынан бастап қалыптастыруда мектеп оқушыларының арасында түрлі спорттық ойын түрлерінен жарыстар ұйымдастырылды. Денсаулықтың шынайы мерекесі болып саналатын денсаулық күні мерекесіне нөмірі 4-ші мектеп лицейінің ортаңғы және жоғарғы сынып оқушылары белсене қатысты. Бұл күні мектеп ауласына шыққан оқушылар шахмат, тоғыз құмалақ ойындарынан жарысып, арқан тартысып, роликтер мен велосипед теуіп және ойларында сергітті.
Айта кетейік, бұл мектептің 500-ден аса оқушысы дене шынықтырумен айналысады. Бұл әрине салауатты өмір салтын ұстанып, денсаулықтарына жауапкершілікпен қарайтын жастардың жарқын болашағының кепілі екенін білдірсе керек. Қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Алдағы орай мәліметі және орыс тіліндегі жаңалықтарымыз, жағымды жаңалықтарымыз көп болсын деп, мен өздеріңізбен келесі аптаға дейін қоштасамын. Эфирде қайта жолыққанша аман сау болыңыздар.